дәріс тақырыбы материалдық нүктенің және қатты дененің динамикасы. Дәріс жоспары классикалық динамиканың негізгі теңдеулері инерциалды есептеу жүйесі, күш, импульс, дене массасы, Ньютон бірінші заңы, Ньютон екінші заңы, Ньютон үшінші заңы, тұйықталған жүйе үшін импульстің сақтау заңы, масса центрінің қозғалысы туралы теорема, механикадағы күштер, салмақ, ауырлық күші және үдеу арасындағы арақатынас, үйкөріс күші, домалау үйкөріс күші, серіппеге арналған Гуг заңы, Кернеу, Юнг модулі, Пуассон коэффициенті, ығысу үшін Гуг заңы, ығысу кезіндегі дененің меншікті потенциалдық энергиясы, инерциалды емес есептеу жүйелері, центрге тартқыш күш, центрден тепкіш күш. Кеплер заңы, Кеплердің бірінші заңы, барлық планеталар эллипс бойымен қозғалады, оның фокустарының біреуінде күн орналасқан. Кеплердің екінші заңы, планетаның радиусы тең аударды, тең уақыт аралығында сипаттайды. Ұйтқымаған қозғалысқа қатынасатын нүктелер радиус векторы сызатын аудан уақытқа пропорционал болып өзгереді. Кеплердің алғашқы екі заңы тартылыс күші әсерден пайда болатын және шамасы күш центріне дейінгі қашықтықтан квадратына кері пропорционал болатын ұйтқыма қозғалыстар үшін ғана орындалады. Кеплердің екінші заңы аудандар заңы планета қозғалыстарын бірқалыпты емес екендігін анықтайды. Планетаның радиус векторы бірдей уақыт аралығында шамалары бірдей аудандар сызып шығады. Планеталар ең үлкен жылдамдықпен перигелийде, ал ең кіші жылдамдықпен афелийде қозғалады. Кеплердің үшінші заңы планеталардың орбиталық периоды мен олардың күнге дейінгі қашықтықтың арасындағы байланысты анықтайды. Кез келген планетаның күнді айналу периоды жарты осьтердің қатынасына тең болады. Екі планетаның үлкен жарты осы А1 және А2 деп, ал айналу периодтары Т1 және Т2 деп белгілейтін болсақ, онда Кеплердің үшінші заңы мына түрде жазуға болады. Ньютон өзінің бүкіл әмділігінің тартылы заңын ашқан соң Кеплердің үшінші заңын жалпы түрге келтіріледі. Кеплер заңдары Ньютонның бүкіл әлемдік тартылы заңының ашылуында елеулі рөл атқарды. Бақылаулар нәтижесінде табылған Кеплер заңдарының Ньютон екі дене есебінен дәл шешуі ретінде қорытқан бүкіл әмділіктік тартылы заңына сенсек, ұйтқыларды ескере келіп есептеген аспан денелерінің орындары бақылаумен дәл келіп отырады. Бұл астрономия заңдарының дұрыстығын дәлелдейді. Екінші ғарыштық жылдамдық бұл жердің тартылысын еңсеріп күннің жасанды серігі болуға қажетті ең төменгі жылдамдық V тең түбір астында 2G R жердің радиусы тең 11.2-13 дәрежеде. Үшінші ғарыштық жылдамдық бұл дененің күннің тартылысын еңсеріп күн жүйесінің шегінен шығуы мүмкін болатын жылдамдық. Бұнда күннің орбитасынан шығатын жылдамдық тең 16.7-13 дәрежеде метр секунд жылдамдық болу керек.
kullanılan edebiyatlar Koppalina, Turibayeva, Smirnov, Mekanika Elementeri Okulu, Karaganda, Karaganda Memleketlik Teknikalık Üniversitesi basılımı 20-шы жылы шыққан. Бишгитов жалпы физика курсы экономика баспасында шыққан 213-шы жылы. Трофима физика курсы Ресей Федерациясының білім министрі 15-шы жылы осы оқулықтарда қолданасыңдар. Сау болыңыздар. Сұрақтар, бақылау тапсырмалары, масса, күш, бүкіл әлемдік тартылыс заңы, Ньютонның бірінші заңы, қандай санақ жүйелерінде инерциалды деп атайды. Үшінші, импульс Ньютонның екінші заңы, Ньютонның үшінші заңы, ауырлық күші деп нені атайды, дененің салмағы деп нені айтады, дененің салмағы мен ауырлық күшінің арасында қандай айырмашылық бар? 5-ші күштің түрлері. Кук заңы. Центрге тартқыш күш. Центрден тепкіш күш. Кеплер заңы. Дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.